Армысыздар, ұлттық арнада айту оңай. Біз бүгін жанымызда жүрген жақсы адамдар жайлы әңгіме айтамыз. Айту оңай бағдарламасында қоғамдағы қайырымдылық, жалпы қайырымды жандар жайлы жиі айтылады. Жақсылық жайлы айтылған сайын адамдардың жүрегіне жылылық ұялап, қиналғандарға қол ұшын созатындардың қатарда көбейе түседі. Біздің алғашқы кейіпкеріміз Асан Арықбаев, Қырғызстанда туып өскен. Оның 12 жыл бойы тамыры мен тағдырын іздегеніне бүкіл көрермендеріміз куә болды. Қазір Асанның жайы қалай екен? Соны білейік, алдымен сюжет көрейік. Асан Арықбаев айтуға оңай бағдарламасына қатыспас бұрын айналасындағы адамдармен араласпай, қашқақтай беретін. Біреулер аты жөнін кім, қай жақтансың деп сұрай қалса қысылып, қалай жауап берерін білмей қиналатын. Өйткені ол өзінің өткен өмірінен бейхабар еді. Жадын жоғалтқан жігітке бағдарлама ұжымы 3 бірдей хабар арнап, туысымын деп келгендердің барлығын ДНК сараптамасынан өткізді. Нәтижесінде Асан 12 жыл бойы көрмеген анасымен студияда танысты. ДНК сараптамасының қорытындысы: Анарбаева Сайып Жамал, сіз Асанның анасы деп іс жүзінде дәлелденді. Асанды біз бүкіл жұрт болып іздедік, бірақ сол Асанды табуға көмектескен, дәнекер болған адам, ол кім деп ойлайсыздар? Ол аты жөні Несіпкүл Оразбекова, осы Алматының іргесінде Шелекте тұрады. Сол қырғыз ағайындарға келін болып келеді. Сол кісі көріп, анасына алғашқы болып хабарласқан екен. Сол Несіпкүл апай бүгін бізде қонақта. Қарсы алайық. Амансыз ба? Жүріңіз, түрлетіңіз. Қазақтың қызысыз? Иә. Қырғыздың келінісіз? Иә. Қанша болды келін болғаныңызға? Мен Қырғызстанға келін болғаныма 37 жыл болды. 37 жыл болды. Бірақ осы Алматының іргесінде тұрасыздар? 16 жылдан бері осы жерде тұрамын. 25 жыл Қырғызстанда тұрдым. Жездемізді алып келдіңіз ба қайтып? Иә. Алып келдіңіз, иә? Мықты қыздар сөйтеді дейді. Асан, біздің хабарға шыққан кезде, біз оның туған туыстары табыла ма деген бір үлкен бір күдік болды. Содан кейін көптеген адамдар келді, 100-ден астам адамдар хабарласты, менің балам деп айтқан адамдар да болды. Бірақ сіз көрген кезде не ойладыңыз? Сіз Асанды бұрын танушы ма едіңіз? Жоқ, Асанды мен танымаймын. Асанды менің келінім таныған. Келініңіз? Келінім сол бір ауылдан болады, Асанның ауылынан болады. Иә, келініңіз таныды. Иә, Асанның нағашы әпкесі менен екеуміз мынандай доспыз да. Содан? Сол кісі 2010 жылы барғанда, маған ауылға барғанда айтты, сол Асанды қарай жүрсең деп. Сол мен оныңды қайдан танайым, көрмеп едім десем, айтты, бізге ұқсаған деді, көзі көк деді. Мен ауылға кеткем, сол... Көзі көктір қазақтардың ішінде толып жатыр демедіңіз? Содан кейін ауылға барғанымда келініміз, баламыз звондады. Апа, телевизордан Венера Асанды таныды, телевизорға шықты, мен кіммін деп. Мен айттым, суретін жіберіңдерші. Десем, олар телевизордан түсіріп алған суретті WhatsApp-пен жіберді. Сода мен шешесіне бардым. Сіз баратын кезде, менің естуімше, үйдегілер айтты ғой, не істейсің? Ол емес шығар, сонау Қырғызстанға барасың ба деп айтқандар болды ма үйдегілер? Үйдегілер айтқанда қыздарым айтты. Не қыл дейді? Ой, қойшы апа, не қыласың? Көрінгенге көмектесесің, саған кімнен жақсылық қайтып жатыр деп. Содан мен күлдім. Міне көрдіңіз бе, бүкіл ел еді. Осында жақсы адамның бар деді, бүкіл ел көреді. Содан не қылып, барып айтсам, ол кісі, я менің балам деді, көре салып. Менің балам деді ма? Я менің балам деді. Бірден таныды ма? Бірден таныды. Көре салып, мынау Асан ғой деп. Қарындастары бар екен, олар да таныды. Осы біздің бауырымыз деп. Ол кісі содан ішкі істер министрлігіне хабарласып неткен екен, ол кісілер маған звондады. Қалай болып жатыр деп. Содан кейін мен Айнұрдың телефон номерін бердім оларға. Біздің Айнұр, біздің редактор. Сол қыздың номерін бердім. Осы қызбенен хабарласып сұраңдар деп. Кейін бұл кісі звондады, мені Бішкектен алып кете аласың ба деп. Мен Бішкекке шейін жете алам, ары қарай бара алмаймын деді.
Содан кейін жолымда сол Бишкекке шейін жетеді, ары қарай ақшам жоқ дегеннен кейін мақұл дедім, Бишкекке барып алып келдім. Қайтадан барып алып Алып келдіңіз. келдім. Алып келіп хабарлассақ, сол ДНК тапсыру керек деді. Оның аралығында 9 май болып қалды, 28 апрельде алып келген мен бұл кісіні. Үйде жатты. Үйде сол бір ай бойы біздің Айту оңай көріп жатты ма? Қарайды, айту оңай болғанда бүйтіп отырып қалады. Мен айтам, қазір асам жоқ. Тағы бір көрсетеді деп ойлайды ма? Иә, сөйтіп нетіп жүрді. Иә. Кейін сол келіп несін тапсырды, ДНК-сыны. Оған енді консулдар көмектесті. Егер сіз сол бір рет барып суретін көрсетіп келмесеңіз, мынау балаң ба деп, екінші рет барып Бішкектен алып келмесеңіз, біз онда табыстыра алмас едік. Ол кісі келе алмас еді. Келе алмас. Иә, сіз енді әкеліп қана қоймай, ол кісіні үйде және бір ай жағдайын жасап бақпасаңыз, онда болмас еді. Сондықтан біз сізге арнайы алғыс айтайық. Мына көрермендердің атынан алғыс айтайық. Бір деп арнайы шақырдық. Иә, осы бағдарламадан кейін звондап жатыр, біреулер құжатымыз жоқ еді. Иә. Көмектеспейсіз бе, сол кісілермен сөйлеспейсіз бе, бізде құжатымыз жасатып алсақ. Алып кеңіз. Сіз енді тырыш отырмайтын сияқтысыз ғой. Әйтеуір біреуге жақсылық жасау керек. Ал Асан Батыр. Ол да бүгін біздің хабарымызға арнайы келді. Шақырып алайық, бір ауыз әңгімесін естейік. Қалай екен жағдайы? Қалай Батыр? Жүрістерлер. Қырғызша үйрендің бе? Ақында үйреніп отырмын. Үйреніп жатсың ба? Өткен жолы біздің қыздарға шоң рахмет деп жазып жіберіпсің ғой. Дұрыс өзіңе де. Қалай көңіл күй? Қалай қазір? Мида қандай өзгерістер жүріп жатыр? Ми қазір орында емес, шынын айтсам, кішкене мен бір түсінгенім, жаңа Facebook, интернеттерде жазып отыр адамдар. Иә. Сен әдейі өтірік жынды болып, Қазақстан азаматтығын алу үшін сен осындай не қылып жатсың деп. Мен айттым, жоқ, бейсенағаларға үлкен рахмет, оның жаңа әріптестеріне, жүгірген адамдарға бәріне рахмет деп отырмын. В общем, Қазақстан Республикасына рахмет. Мені осындай жағдайға алып келіп, қырғыз азаматы болсам да мен, басқа болсам да ол жоқ, сен қырғызсың деп тастап кеткен жоқ. Осы күнге дейін мені алып келді, осыншама не қылды, хит болдым деп жаңа. Иә, бүкіл ел таниды дейді ғой сені. Өткен жолы әлеуметтік желіде қанша комментарий жазды дейді сол хабар шыққан күні? 9623 комментарий жазды ма? Ой. Қыздар жазып жүрген жоқ па? Қыздар жазғанда сол көріп, бізде жыладық дейді, бізде көрдік, молодец. Бұлай, ұнадың, танысайық деушілер жоқ па? Жоқ, ондай жоқ па? Анаң үйлендірем деп жүр дейді ғой, естідім ғой. Ол кісі үйлендірем дейді. Ана өткен жол мен саған суретін көрсеттім ғой, бір қызбен түскен суретің бар екен, оны жас кезде. Кім екенін білдің ба сол қыздың? Жоқ. Есіңе түскен жоқсың ба? Жоқ. Есіңе де түскен жоқ. Енді сол Қырғызға барғаннан кейін есіме түсіп қалуы мүмкін ғой, ол кісі де танымаймын дейді. Танымаймын дейді. Ол кісі ол өзің жүріп жүрген қызың ба, әлде сөйлесіп жүрген қызың ба? Анаң танымаймын дейді. Бірақ бір әйтеуір жақсы қыз алып берем деп отыр ғой. Иә, ол қызды дайындап қойып, содан кейін кепті ғой осы жаққа. Мен баламды әкелсем үйлендірем деп. Үйлендірем деп. Қызды дайындап қойған. Иә, қызды дайын екен ол жаққа. Қырғыздың да қазақтың да қоғамдарына рахмет. Бүкіл елдер солар жазып, айтып отыр, ағайын тауыпсың, молодец деп. Осыдан біраз уақыт бұрын айту оңайдан көмек сұраған кейіпкерлеріміздің тағы бірі студиямызға келіп отыр. Қарсы алайық, Алмат Бәкенов, анасы Эленорамен. Қалдарыңыз қалай? Қалай Алмат? Жүр төрлет, жүр. Қалай денсаулығың? Жақсы. Емделіп жүрсің ба? Иә. Қазір сен жайлы сюжет көріп алайық, жарай ма? Көріп алайық, қал. Алматы. Тікелей байланыстасыздар. Біз сіздерді тыңдап тұрмыз. Шын жүректен телемарафон аясында айтуға оңай бағдарламасына қатысқан көптеген тұрмыс жағдай төмен, көп балалы және сал ауруымен ауыратын балалардың ата-аналар көмек сұраған еді.
Сол кейіпкерлерге көмек көрсеткендердің бірі Мақсат Мед клиникасы. Емхананың бас дәрігері Мақсат Әбдіқадырұлы өз емханасына шақырып тегін емдеуге уәде еткен балалардың қатарында Алмат Бәкенов, Абдулхамид Әбілхайырұлы және Іңкәр Тұрсынжан мен Әмина Болат та бар. Мақсат Мед клиникасында бір курс лечениесі 15 күнге 190 мың теңге тұрады. Оның ішіне ине, сосын ЛФК, лечебная физкультура, точный массаж, басына киетін аппарат, мидың нервісіне өтіп, және бұлшықеттеріне арналған бір қол бір аяғына кезектестіріп алатын тағы бір аппарат бар. Және шөп дәрілері. Нәтижесі қызым андай кішкене ине салғанда екі бетіне салды да, сілекейге екен специально сондай. Сілекейін бүйтіп сүрті, өзі бұрын вообще ондай істемейтін. Бүйтіп сүрті, как будто сілекей аққанын енді чувствовать еткен сияқты. Бүйтіп сүртіп, сөйтті. Және бір ет алып қалған сияқты, кішкентай арық болатын, кішкене ет алғаны білінеді. Жалпы осы уақытқа дейін 1300-ден аса баланың 80-ге жуығы сауығып, дәрігерлер тұсауын кескен екен. Айтуға оңай арқылы барып, тегін емделіп жатқан балалардың денсаулығы күн санап жақсарып келе жатыр. Әлі ем қабылдап жатырсыздар ма? Біттіңіздер ма? 15 күн алдыңыздар? 15 күн алдық, аха. Қалай, өзгеріс бар ма? Көп жақсы. Бұл жерде ине бар, бас аппараттары бар, баланың басын дамытатын. Сосын кейін аяқ қолдың судорогысын тоқтататын аппараттар бар. Аяқ қолға қояды. Одан кейін ЛФК массаж дейді, бұл балаларға ол өте керекті массаж. Мен ең алғаш барған кезде баламыз бір жағына қисайып, бір жағы аяқты түсірмей, бүйтіп қисық жататынбыз. Соның арқасында кейіннен бүйтіп қарағанда уже балам кәдімгідей тіктелді ма? Тік келіп жатты, кәдімгідей. Өзі не қылды? Өте пайдасы көп бұл клиниканың бізге. Яғни көп көмегі болды. Мақсат аға біз көп рахмет айтамыз. Бізге 15 күндік тегін ем алдық. Алматжан? Кішкене жолдан ба қиналып отырсың ғой деймін сәл-пәл, е? Иә. Ана емделген кезде бардың ғой саған? Ине салды, е? Сол қалай болды? Жақсы. Қиналып қалған жоқсың ба кішкене? Кішкене. Біз ұлттық арна үлкен шын жүректен деген телемарафонға сен шықтың ғой. Сол көріп па? Туыстар бәрі көріп пе? Иә. Не айтып жатыр? Сен эфирге шықтың, телевизордан көрдік деп жатыр ма бәрі? Өзіңе қалай, ұнай ма? Ұнайды. Иә, сен осылай ақырындап қазір емделе бересің. Емделген соң бірте-бірте жақсара бересің, жарай ма? Мына Мақсат ағаларың көп баланы сен секілді кәдімгідей жүгіртіп ойнатып жіберген. Сөйтесің ғой? Иә. Сөйтеміз. Аста қалай Алматтың жағдайы? Алдың жолғы телемарафонда айтылғандай, сол келген сол 5 бала барлық емделді. Сол кезде Бейсен мырзаға бір берген сертім бар еді. Ана Іңкәр деген баланы сол жүргізіп беремін деп. Сол Құдай қаласа бірінші курста жаңағы экранда көрсетілген қыз жүрді. Жүрді ме? Жүрді. Мен ертерек білгенде мүмкін осы жерде тұсауын кесер едік. Қазір тіл көзден аулақ, аяғынан әбден басып кетсін, содан кейін бір арнайы хабарға шақырамыз. Ал енді Алмат баламызды енді біраз салмақтылырақ о балаға қарағанда. Бір курс лечениесін алды, енді 1,5 ай демалу керек. 1,5 айда үйінде жаңағы гимнастикасын жасайды, ЛФК-сын жасап қайтып келсе, жалғасты біраз уақыт ата-анасы болып, біз болып жұмыс істеуімізге тура келеді. Бұл кісілер телемарафонға қатынасқаннан кейін де бізде емделу барысында да жағдайларын білдік, арасында қиыншылығы бар екен. Енді осы орайда мен айтарым бұл кісілерге енді бір курс лечениесін тегін емдеп беруге. Тағыдай тегін емдеп бересіз бе? Жататыр, асықпа демал. Тағы да 1,5 ай демалып алған соң, тағы да келесіздер, бірақ сіздер үйде анау массажды бәрін жасайсыздар. Үйреніп алдыңыз ба? Иә. Мен жалпы өз ойым, енді қазір елімізде нақты саны қанша? 50 мыңға жоқ па сал ауруына шалдыққан? Жалпы балалардікі 13.300 қанша бала екен. Осындай церебралды сал ауруына жолыққан балалар. 15 жастан төменгі балалар саналады ғой. Балалардың саны ғана? 13.000, иә. Құдай қаласа алдағы жерде жаңағы озық технологияларды енгізіп, елге қолдан келгенше кішкентай болса да бір жәрдемімізді тигізсек деген ойдамыз. Рахмет сізге. Тағдыры тығырыққа тірелген кейіпкерлеріміздің бірі
Маржан Тұрлыбаева деген қарындасымыз болатын. Ол жайлы да біз арнайы хабар жасағанбыз. Жындыханада отырған қыздың хаты, қыздың сөзі көпшілікті бейжай қалдырмаған. Алдымен осы жайлы сюжет көріп алайық. Айтуға оңай бағдарламасынан Маржан атты бойжеткен хабарласып, сау болса да 8 жыл бойы жындыханада жатқанын, ел қатарлы еркіндікте өмір сүргісі келетінін айтқан болатын. Бағдарламаға осы жағдайға байланысты мәселе көтеріп жүрген журналистер шақырылып, жан-жақты талқыланды. Маржанды шығарып алыңдар десең, мен дұрыс емес шығар. Жоқ, Маржан сол жата бер дейсің, мені қиянат шығар. Қайдан білемін мен ондайлар? Маржанның басына түскен ауыртпалық эфирден көрсетіліп, қоғамдық пікір тудырғаннан кейін арнайы комиссия құрылған болатын. Олар Маржанды медициналық тексерістен өткізіп, денінің сау екенін анықтады. Екінші рет медициналық тексерістен кейін де денсаулығында кінәрат жоқ деген диагноз қойылды. Маржанның тағдырына да біздегі көптеген журналистер, әншілер, тіпті қоғам қайраткерлері бейжай қараған жоқ. Көп адам қол ұшын созуға тырысты. Көп адам қазір өзі осы іске тікелей айналысты. Солардың бірі біздің әріптесіміз Гүлжан Байназарова. Қарсылайық. Гүлжан, қазір Маржанның жағдайы қалай? Маржанның жағдайы жақсы, Алла бұйыртса бір 10 шақты күннен кейін шығады сол мекенге. Шығады. Сол бір хабардан кейін кәдімгі комиссия құрылды, Алматыда арнайы тексеруден өтті. Сол Алматының мамандары Маржанның дені сау, ақыл есі бүтін деген қорытынды берді. Солай ма? Өз іс-әрекетіне жауап бере алады, және өзінің сөзіне жауап бере алады. Жалпы дені сау. Бірақ неге содан кейін біраз уақыт өтті, енді шығады деп отырмыз? Неге олай емес екен, шықпайды екен деген бір қоғамда неше түрлі әңгіме шығып кетті? Жоқ, оған бірнеше сараптама жүргізілді алдын. Шымкентте жүргізілді, содан кейін Алматыда жүргізілді. Алматыдан кейін жаңағы мекеменің басшылары, жалпы қорғаншысы арызданған болатын, өйткені оның Маржанда сот шешімі бойынша ол іс-әрекетіне қабілетсіз болатын. Сотқа жүгінгеннен кейін сот қайта сараптама тағайындауды жөн көрді. Шымкенттен. Сотты күттік, келесі сараптаманы күттік. Сол келесінде жақсы оң шешім бергеннен кейін сот шешім шығарды. Ал қазіргі таңда азаматтық іс бойынша сот шешімінен кейін 1 ай мерзімде күшіне енгеннен кейін барып шығады. Қанша күттіңіз? 1 жыл. 1 жыл. Шілденің 15-іне 1 жыл болады. 1 жыл күттіңіз. 1 ай жетпейді. Негізі ең алғашқы болып осы мәселені көтергендердің бірі өзіңізсіз, солай ма? Ең алғашқы болып бармаған жеріңіз, баспаған тауыңыз да жоқ. Бірақ айтыңызшы, тұра осы жүрген кезде, кейде біз бір жақсылық жасаған кезде, осындай қол ұшын созған кезде білеміз, бұның бір қайтарымы болады ау деп. Мына сіздің мына жағдайда, Маржанның жағдайында ол өте қиын еді. Ол шығуы екіталай еді. Расында да. Солай ғой, Сізде бір сондай бір не сізді итермеледі? Сондай жақсылық жасауға, қол ұшын созуға? Дәл сол күні енді Маржан қоңырау шалады біздің редакция. Әдетте өзіңіз білесіз, күндеп қаншама адамдар көмек сұрап жатады. Бірақ кештің уақытысы, үйге қайтып жатқан уақыт, Маржан өз мәселесінің барлығын түсіндірді, жаңағы жазды. Бірақ мен де сенген жоқпын алдымен. Енді ондайлар көп, күнде хабарласа береді деп. Сонда да бір жүрегімде бір сондай жылулық пайда болды осы қызға деген. Содан ең алдымен бұның анасымен сөйлесіп көрдім. Содан оқыған мектебіне бардым, мұғалімдерін іздедім, сынып жетекшісімен сөйлестім. Одан кейінгі жатқан мекемеге барып сұрадым. Содан кейін барып көзім жетті, Маржанның сөзінде бірде-бір өтірік болмаған. Болған жоқ. Осы күнге дейін маған айтып берген сөздерінде біреуінде өтірік болмады, барлығы рас. Мұғалімдері оны айтып берді, расында да мешітке барып қонған, расында да осындай қиыншылық көрген, расында да үйде осындай ұрыс-жанжал, анасынан қорлық көргендерінде мұғалімдерді айтып берді. Көздерімен көрген, барлығы алдында шағымданған екен, қыз 12 жасында, жаңағы учаскелік полициясы да, мұғалімдер де шағымданып, осы қызды анасынан кішкене айырамыз ба, жоқ басқа бір сақтаймыз ба, қорғаймыз ба деген екен. Сол кезде енді өзіңіз білесіз, ол кәмелетке толмаған, анасы әрине дұрыс, анасының сөзі.
Содан бұл қыз өзін ұрады, бұл қыз өзі ауру, бұл қыз көзін елестетеді, бұл өзі қашады, бұл түн көрсе жүгіреді деп өткізіп жіберген. Сол сөздің барлығы рас болған екен, мен білекті сыбана кірістім, ештеңеге қарамадым, ескертулер де болды. Жұмысымды қоса алып жүрдім. Қоса. Жұмысымды да істедім, түні бойы, күні бойы бармаған, ұрмаған есігім қалмады. Барлығы енді өздері көріп отқандар біледі. Соның ішінде көбісі көмек берді, қоғам болды, сіздердің бағдарламаңыз болды арасында. Жанат Бақытқа үлкен рахмет, әрдайым хабарласып, парақшасына жазып тұрды. Ешкімнің ұмыттырмады Маржанды. Үлкен рахметімді айтам. Көп болып бірге жеңіске жеттік деп ойлаймын. Мен жеңіс деп айта алмаймын, бұл бір адамның тағдырына қол ұшын созу бір үлкен сауап, жақсылық деп есептеймін. Адам үшін ең үлкен бақыттар деннің саулығы, ақыл естің бүтіндігі болса, одан кейін еркіндік, бостандық шығар. Маржанның айтқан сөзі бар ғой, мен енді бұл жерде 8 жыл қанша, 8 ай ма? 8 жылдан асты. 8 жыл отырмын. Сіздер осында 8 ай, 8 күн немесе 8 сағат отырып көріңіздерші. Мен сіздердің қандай болатындарыңызды содан кейін көрейін деп. Сондықтан сізге біз арнайы алғыс айтайық. Әрине, бұл не үшін сізге ешкім медаль бермейді. Ешкім сізге ақшалай сыйлық бермейді. Солай ғой. Бірақ өзіңіздің жан дүниеңізде мен осындай жақсылық жасадым-ау. Мен де бір адамның тағдырын кішкене болса жеңілдеттім-ау. Мен де бір адамға болса осындай қуаныш сыйладым-ау. Енді бақыт қой. Маржан осыны күтті, осы күнді бақыт сыйладым-ау деген ой сіздің жүрегіңізді үнемі жылтып тұрады деп ойлаймыз. Мына нәрсе мені толғандырады да қазір Маржанның ары қарай тағдыры. Мен білетін Маржан енді анасына бармайды. Маржан 19-да өзі шешеді қайда баратын. Енді анасына бармаймын деп отыр, иә. Анасына бармаймын деп отыр. Әкесі табылды деп естідім ба? Әкесінде, иә, әкесінде осы сәтте бір алғысымды айтқым келеді. Роза, Наркенже деген қыздар осы әкесін табуға да көмектесті. Жүгірдік, бұнда да бармаған жеріміз қалмады, сұрамаған адамымыз қалмады. Астанадан әкесін таптық деп бірден сендім, өзі сенді. Бірақ бүгінде ДНК сараптамасының қорытындысында 99-да 9% сәйкестік көрсетті. Олар 100% деп бермейді. 99-да 9 береді, 99-да 9 деген сол әкесі деген сөз. Әкесі мойындап отыр ма балам деп? Әкесі алдына білген, осы мен қызым деп сенді, ол сеніп тапсырды. Содан әкесі де бір мүмкін қол ұшын созар шығып жатса. Деген үміттеміз. Енді қыз шықсын, әкесі келер. Біледі, барлығын естіп отыр. Біреулер айтып жатыр, ой, сіз асырап алады екен ол қызды одан кейін деп әңгіме қозғап жатыр. Енді ол Маржанның өзінің қалауы болған. Егер де ешқайда баратын жері басқа болмаса, мен әрдайым қолын ұшуға әпке болып, дайым. Талғат Ысқақов кеп отыр. Бал текстиль дейтін кілем шығаратын үлкен завод бар. Бізде де көп адамдарға көмектестіңіздер, қол ұшын создыңыздар. Көрермендердің естерінде болар. Біз осы жерге бір балалар үйінің сонда жатқан оқушыларды алып келгенбіз. Сол балалар үйінде толтырып тастадыңыз кілеммен. Әдетте қалай ойлайсыз? Мен көмектесем деп ойлайсыз ба? Көмектесегеніңізде қандай адамдарға бірінші кезекте көмектесем деп тұрасыз? Әрине бәріне бірдей көмектесе алмассыз. Біз енді мынау кәсіпкер болғаннан кейін бізге көптеген азаматтар келіп көмек сұрап жатады. Біз енді қолымыздан келгенше көмегімізді аямаймыз. Енді біреулер кітабын шығарып беру үшін көмек сұрайды, болмаса спорт жөнінде көмек сұрайды, балалар үйі сұрайды деген сияқты, мешіттер келеді. Сол сияқты көптеген өтініштер болады. Қолымыздан келгенше көмегімізді беріп жатырмыз. Ал енді мынау қазіргі сюжеттерді көріп, қайырымдылық жасап жатқан азаматтарды көріп, мен шын жүректен тебіреніп отырмын. Мынау апайымыз, Шелектен келген апайымыз қандай жақсы қарапайым азамат, ауылда тұрып, сондай хабарласып, барып, Бішкекке барып, алып келіп, сондай бір жасап жатқан көмек деген ең үлкен көмек деп ойлаймын. Мынау енді біз қаражат жағынан көмек беріп жатамыз. Ал енді мынау рухани көмек деген ол ең үлкен көмек деп ойлаймын. Қарындасымызға да сондай жақсы жандарға көмек беріп жатсыз. Алла риза болсын, дендеріңізге саулық.
Шаке, біз сізді арнайы шақырдық. Маржан шығады жақында. 8 жыл бойына жындықанада отыр. Қазір шыққан соң енді жүрісі тұрысы бар, жатын жері бар, тамағы бар, киімі бар. Енді бір реттік болса да бір көмек керек, азаматтық керек. Енді бұл көмектесетіндер бар ғой. Әрине мен шын жүректен көмектесем. Ол көмек беруге де мен үшін мәртебе деп есептеймін. Осындай халықтың атынан. Маржан қызымызға да көмектесемін, кішкентай сәбиге де көмектесуге бармын, Құда қаласа. Жаңағы бауырымыз екінші емін өзінің мойнына алып отыр. Одан кейінгі келешекте емдеріңізге біз көмек қолын созуға бармыз. Асан бауырымызға да егер жұмыс керек болса, осы егер Бішкектен керек болса, біздің ол жерде бөлімшелеріміз бар Бішкекте. Ол жерден де жұмыс қолын береміз. Болмаса, осы Алматыдан болса да, біз сізге жұмыс беруге дайынбыз. Асан, жұмыс дайын. Құжатың жасалады, Бішкектен жұмыс береді. Осыдан біраз уақыт бұрын ұлттық арна 3 күн бойына шын жүректен телемарафонын ұйымдастырды. Осы қайырымдылық шарада көптеген адамдарға кәдімгі нақты көмек көрсетілді. Көптеген адамдардың мұң-мұқтаждықтары айтылды. Сол кезде естеріңізде болар, Елемес Ибадуллатты кейіпкеріміз студиямызға келген болатын. Сал ауруына шалдыққан Елемеске студияға келіп қаржылай көмек көрсетті көп адамдар. Ал одан кейін не болды жағдайы? Сюжетке зер салайық. Абдулла Ибадуллаевтың баласы Елемес сал ауруына, ал жұбайы Арухан бауыр дертіне шалдыққан. Көп балалы отбасының асыраушысы жалғыз отағасы. Жалдамалы пәтерде тұрып тағдыр тауқыметін тартқан олар шын жүректен телемарафон аясында айтуға оңай бағдарламасына қатысқан болатын. Бағдарлама барысында кейіпкеріміз үйім болса деген үлкен арманын айтқан еді. Жағдайларыңыз қалай өзі? Жағдайлар күн өтіп жатыр әйтеуір. Ондай айтарлықтай емес. Жалдамалы пәтерде тұрамыз. Жоқ, баспана жоқ. Жұмыс мектепте жұмыс істеймін. Мектепте не істейсіз? Жұмысшы. Хабардан соң жанашыр азаматтар Абдулланың үйіне қосқан үлесіміз болсын деп, бағдарламамыздың продюсері Әлия Құдайбергенге 1 миллион теңге тапсырған болатын. Саған керемет сыйлыға келдік. Бұл сыйлыға келгенде папаңа ғана береміз, кейін саған алып береді. Жарай ма? Шығармашылық ұжым қомақты қаржыны бірден Абдулланың отбасына апарып берді. Бүгінде Абдулла Жетіген ауылының маңынан алған жеріне үй салып жатыр. Ағайындарының көмегімен баспанасының қабырғасын қалап, шатырын жабуға қажетті құрылыс заттарының барлығын алып қойған. Бұйырса бірер айда бітіреміз деп отыр. Елемес пен әкесі Абдулла, олар да бүгін айту оңайдың қонақтары арнайы келді. Құрылыс қалай жүріп жатыр екен, Елеместің денсаулығы қалай екен сұрап білейік. Қарсы алыңыздар. Келі, қалай батыр? Жақсы. Қалай денсаулығы? Жақсы. Не істеп жүрсің? Үйде. Үйдесің ба? Иә. Үй салып жатыр дейді ғой? Иә. Көрдің ба? Жоқ. Анасы ауырып қалған ғой дейме? Иә, ауырып қалды. Ауырып қалды, енді ол кісі біраз болды ауырып жүргеніне. Қалай жағдайларыңыз? Құрылысты бастап кеттіңіздер ме? Құрылысты бастадық. Иә. Іргетасын құйып, кірпіштерін қалап жатыр. Қалап жатырсыздар ма? Өзіңіз істеп жүрсіздер ме? Мен өзім бара алмадым. Інілерім істеп жатыр. Інілеріңіз істеп жатыр. Мен әйелім ауырып, міне қазір больницада. Бірақ әйтеуір 4-ші рет түсіп больницаға. Енді ол кісі бауыры ғой? Иә, сол бауырды ауыстыру керек дейді, сызғанып апару керек дейді. Ана үй салғалы бері ол кісі кәдімгідей қуанып сөйтті дейді ғой? Иә, қуанып. Жақсы болып қалып еді. Жақында қайталап ауырды. Ел жұрт көрдіңіз ғой, сол сіздерді әйтеуір жалғыз қалдырмай, қол ұшын созып, кәдімгідей көмектесті.
Жалғыз емессіздер. Сол ұлттық арнада сол кезде өздеріңіз секілді көп адамдарға нақты көмек берілді. Мына үйді қанша бөлмелі салып жатсыздар? 4 бөлме. 4 бөлмелі. Топ кісімен 5-еу. Топ кісімен, анау пешінде сол ішіне салып жатсыздар ғой, Соның ішінде, иә. Рахмет мына әнші қызға. Құдайым сол бақытты болсын. Оны танисыз ба, о қызды өзіңізді? Алдын келгенде танысқанбыз. Иә. Ән топтамаларын берді, оны да естіп, міне балдағым, семьям, қуанып өзі айтпай-ақ қойыңдар, онша жаңа тыйынды берген кезде де көрсетпей-ақ қойыңдар деп өтінген көп. Ол Әлия қызыңыз ғой, Әлия Әбікенова. Иә, ұлағатты атаның сондай қайырымды әкенің қызы ғой. Әнге отыр, ол Шарнай шақырып алдық, кемек десе де. Әлия қарындасым, рахмет сізге, көптен көп рахмет. Міне осындай жағдайға жетем, үйлі болам деп еш ойыма келген емес. Міне сенің арқаңда семьямда міне қуанып қалды, ағайын туыстарым да. Құдайым сол бақытты болғайсын, бала шағаңның. Көмектесу ол өзімнің әкемнен дарыған қасиет. Ол кісі әрдайым айтып жүретін, қолдарыңнан келсе көмектесіп жүріңдер, жаман болмайсыңдар деп. Сондықтан да енді үйлеріңізді аман есен тұрғызып алғаннан кейін сіздердің тек қуаныштарыңызға барайық. Анасы жазылып кетсін, елемесіміз жүгіріп кетсін. Бақыт Жаппарұлы, ақын. Айтуға оңайдың бүгінгі көтеріп отырған тақырыбы кез келген адамға ой салатын дүние. Жаныңда жүр жақсы адам. Есенқұл ағамыздың бір сөзі бар, Жақыпбеков ағамыздың. Жақсылар жақсымын деп айта алмайды, жамандар жақсымын деп айқайлайды. Қасында күнді көріп жүргендіктен таулардың биіктігі байқалмайды дейді. Шынында біз жұмырбасты пенде болғаннан кейін кейде қасымыздағы небір қайырымды, жүрегіне иман ұялаған, жақсы, мейірбан жандардың бар екенін байқай алмай қаламыз. Шынында да мен осы бүгінгі хабарға келген қыздардың, жігіттердің небір жақсылығы көпке жария болса екен, үлгі болса екен деген ниеттемін. Осы Алматы облыстық Жетісу газетінде жұмыс жасайтын Жұматай Әміреев деген бауырымыздың бір өлеңі бар. Сендер аман болыңдар, жақсы адамдар, алынбас тас қамалдар. Табаныңда тапталып жатады әлі, пенделіктен өресі аспағандар. Сендер аман болыңдар, жақсы адамдар, қарап өссін сіздерге басқа жандар дейді. Шынында да осы студияға келіп отқан, жақсылық жасауға дәнекер болған барлықтарыңыздың істеріңіз әрбір адамға жұғысты болса деген ниетім бар. Осы өзім қызмет етіп отырған Қазақ радиосы арқылы да қасында отырған Мақсат Әбдіқадырұлы ағамыздың емдеу орталығы мен бұл кісінің жасап жатқан жақсылықтарын елге жеткізгенбіз. Мен тіпті осындай жағдайдағы балалар емес, осы қазақ руханиятына еңбек сіңіріп жүрген кісілерге де Мақсат аға солардың еңбегін сыйлап, бір курс емдеулерін тегін жасап бергенінің куәсі болған. 3 баланың аяғынан жүріп, тұсауының кесілгенінің мен куәсі болып, Қазақ радиосының эфиріне жазып алғанбыз. Мына Әлия қарындасымыздың, әкесі Серік ағамыздың басқа саланы айтпағанда қазақ руханиятына жасаған, қаламгерлерге жасаған, қазақтың сөз өнеріне жасаған жақсылығы таудан да биік. Сіздің сол жүректегі бір қазақы отбасынан сіңірген имандылықтың белгісі ғой деп ойлаймын. Біз біле бермейтін, тани бермейтін, аттарын атай бермейтін небір жақсы азаматтар бар әр ауылда. Олар өздерінің жасаған еңбектерін жария еткісі келмейді, болмаса жаңағы ауылдан ұзап шықпай өзінің кәсібін дөңгелетіп отырған азаматтар бар да бейсеке. Бірақ маңайына өзінің шарапатын жасап отқан, бірақ дәнекер болған мен осы айтуға оңайға қазақ елінің азаматы ретінде, сіздердің әріптестеріңіз ретінде алғысым. Шынында да көп адамдар жасаған жақсылықтарын жария еткісі келмейді, бірақ олар жайлы біз айтпағанда кім айтады? Бір сюжет көріп алайық. Айтуға оңай бағдарламасына қатысқаннан кейін үлкен қуанышқа қол жеткізген жандардың бірі атыраулық 10 баланың анасы Жанаргүл Нұрымбетова.
Бағдарлама эфирден өткен соң көп ұзамай Атырау облыстық әкімдігі көп балалы отбасына 2 бөлмелі пәтердің кілтін табыс етіпті. Сондай-ақ ерекше адамдар бағдарламасының кейіпкерлері Алшын мен Сайраш Қарасаевтарға студияда келген кәсіпкер 100 мың теңге қаржылай көмек көрсетті. Кішкене мына Ақтаудан келген Қуаныш деген баламызға көрімдік ретінде бір сияпат көрсетсем. Рахмет. Ал белгілі қоғам қайраткері Халық Абдуллаев Жомарт жүректер атты бағдарламамызға қатысып, әлеуметтік жағдай төмен және көп балалы отбасынан шыққан 4 студент пен мүгедек қыз Дина Омарбекованы өз қамқорлығына алып. Сұлу болғым келеді атты бағдарламаның кейіпкері бүлдіршін күнінде беті күйіп қалған 12 жасар Жәмила Мұқанға Сызғанов атындағы ұлттық ғылыми хирургия орталығы тегін ота жасауға, сондай-ақ 101 шаш өсіру орталығы шашы түсіп қалған кейіпкеріміз Арайлым Төлебаеваға көмектесуге уәде берді. Қанат ағаларың барады, яғни толық тексеруден өткізесіздер, дұрыс па? Бәрін тексеруден өткізесіздер. Келісіп алайықшы, тегін ба, ақылы ма? Тегін. Тегін. Иә, тегін. Соңғы сіздерден біткесін мен жасап берем, ол да тегін болады. Уайымдамаңыз. Ана пластикалы жағын, иә? Әдемілеу жағын. Бұл бір осындай көрсетілген көмектердің бір парасы ғана. Әлия қарындасымыз елемес бауырымызға үй салып беріп жатыр екен. Біз сол енді үйдің ішін кішкене жылылық беретін, әсемділік беретін сол кілемімізді алып келдік. Сол кілемдеріңізді үйге төсеп, сол балдар соның үстінде ойнап жатсын. Және де сол енді ауылдық жерде тұрады екенсіз. Ауылдық жерде тұрсаңыз, енді Әлия қарындасымыз үй салып бергеннен кейін, мен енді өзімнің атымнан бір қоражай салып беріп, соның ішіне бір малдар алып беруге уәде беремін. Рахмет. Мынау кілемдеріп жатсыз ба? Мынау біздің отандық өнімдеріміз Шымкент қаласындағы оңтүстік арнайы экономикалық аймақта орналасқан Балтекстиль кен фабрикасының кілем өнімдері. 4 бөлмесінде ма? Сіздің 4 бөлмеге бар. 4 бөлмеде бар. Көлемінде сұрап алдым кеше сол бөлмелеріне жарайтын. 4 бөлмедеген соң 4 кілемі алып берген екен ғой. Бөлмелеріңізді өлшеп алған екен. Мынау апарасыздар да, бола саласыздар да жайып тастайсыздар. Қоражай салып береді, сосын малыңызды алып береді. Ешқандай азаматсыз, қобалжымаңыз. Осы бала шағаңыздың қызын көріп, тек қана алға ұмтылып, бақытты өмір сүріңіздер. Жеңешеміз тезірек жазылып кетсін. Рахмет. Рахмет, аман бол. Тапқылап кет, жүріп кет сенде. Аман болыңыздар, жақсы адамдар. Қарап өс сіздерге басқа жандар. Айтуға оңай.